Елімізде мыңдан астам ауыл ауыз суға жармай отыр. Шерге су таппаған жұрт әсіресе Қостанай, Жамбыл мен Павлодар облыстарында көп. Бүгін үкіметте ел мекендерге тіршілік көзін жеткізу мәселесі талқыланды. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің айтуынша, ол үшін 900 миллиард теңгеден астам ақша және 5 жылдай уақыт қажет. Түк жоқ деп шағымданып жатқан Алматы маңындағы Ұзынағаш ауылының тұрғындары. Елді мекеннің бір бөлігінде газ бен жолды айтпағанда қарапайым су жоқ. Жұрт оны өзеннен алып жүр. Суымызда тұрсын айсақ жаңағы қара балшық болып кеткен. Со суды ішіп қазір біз күн көріп отырмыз. Ал бұл Павлодар облысы Май ауданындағы Шыған елді мекені. Ауыл ауыл болғалы су жоқ. Ауданға су құбырын тарту 10 жыл бұрын басталған. Сарыла күткен су жыл басында келеді деп еді, әлі жоқ. Міне краникті ашамыз. Мына краникте су жоқ. Бұл суды күткелі 8 ай болды. Келет дейді. Биылғы жылым не осы наурыздан бері келет деген әлі жоқ. Осылай тіршілік нәріне жармай отырған ауылдардың жайы үкіметте айтылды. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі әсіресе Қостанай, Жамбыл, Павлодар облыстарында сумен қамту жұмыстары нашар дейді. Ел бойынша 6300 ауылдың 1000-нан астамына су тартылмаған. Тиісті қаржы бар, жұмыс енді жанданбақ. Биыл республикалық бюджеттен 113,6 миллиард теңге бөлінді. 103 жобаға іске асырылды. 2020 жылдың қорытындысында орталықтандырылған суға қол жеткізу деңгейі қалаларда 97,5%, ауылдарда 87,7% жеткізу жоспарланған. Ал осы көрсеткішті 100%-ға қашан жеткіземіз? Премьер-министр ол үшін әлі 5 жылға жеттейді. Қазір ауыл ел бесігі нұрлы жер бағдарламалар бойынша су тартылып жатыр. Сумен жабдықтау және су бұру мәселелері үкіметтің стратегиялық міндеті болып табылады және халықтың өмір сүру сапасын жақсартуға тікелей әсер етеді. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша 2025 жылға қарай халықтың 100% сумен жабдықтау қызметін қамтамасыз етіледі. Осының арқасында біз халықтың сапалы ауыз суға қол жеткізу мәселесін толығымен шешеміз. Мәселені толығымен шешу үшін уақыт қана емес, қыруар қаржы да қажет. Атамқұловтың айтуынша 900 миллиардтан астам ақша жұмсалмақ. Әрине, судың да сұрауы бар. Досжан Маратұлы, Аршын Ахмет, Ұлттық арна.